қала және облыстағы медицина мекемелерін қан донорымен қамтамасыз етіп отырған орталыққа келушілер аса бір сақтықпен кезегін күтіп, алдымен сынама тапсырып шықты. Одан кейін қанның жарамдылығы, салмақ, гемоглобин мөлшерін анықтап алды. Зерттеуде нәтижесінен кейін ғана қан тапсыру бөлмесіне жіберіледі. Добряки Шымкента ұйымнан келіп отырмыз. Бізге донор қажет деп көмек сұрағанда келіп жиі тапсырып тұрамыз. Сондықтан бір реттік шара емес. Өзім де бірнеше жылдан бер еріктімін. Акциялардан қалмаймыз. Денің сау болса, мұқтаж жанға көмектесу міндетіміз деп ойлаймыз. Алайда мені бүгін қабылдамады. Өткені бірнеше уақыт бұрын ем қабылдап едім. Жарамсыз екен. Донор болуға ниеттілер көп, алайда барлығы бірдей жарай бермейді, дейді мамандар. Мәселен, жүкті емізулі әйелдер мен отадан шыққан науқастар, созылмалы ауруға шалдыққан жандар, жақын арада антибиотик қабылдағандар донор бола алмайды. Күніне 80-90 қан компоненттерін қабылдауға қауқарлы мекеме өкілдері өңірде әзірге қан тапшылығы жоқ, дейді. Бізде күнделікті келіп жатқан донорларды сараптаймыз, донор қан тапсырудан алдын. Шамамен қарағанда күнделікті біз 10% донорларды түрлі медициналық шектеулерге байланысты донорлықтан шеттетеміз. Қан тапсырғаннан кейінгі біздің орташа есеппен 5% донорлық қандары жарамсыз болып келеді. Гепатиттің түрлері, ВИЧ, мерез және бруцеллезді тексереміз. Сол көрсеткіштер болған жағдайда донорлар қаны жойылады. Ал қажеттіліктің орнын толтырып тұратын акцияның бірін Шымкент қалалық жастар орталығы ұйымдастырды. Біргеміз саулық жалпы ұлттық жобасы аясында жастар арасында донорлық қозғалысты насихаттауды көздеген шара кезінде 150-ден аса жас ерікті түрде қан тапсырды. Біз бұл акцияны, мен донормын акциясын жыл сайын тұрақты түрде ұйымдастырып тұрамыз. Біз бұдан алдын шараларды өзіміздің орталыққа шақырту арқылы болатын. Бұл кезде жаңағыдай көптеген инстаграмдық жаңағы дудосер болсын, сондайларға жарнама беріп адамдарды шақыратынбыз өзіміздің орталыққа. Орталық болған екен сол жерге жиналатын. Ал бүгінгі акциямызға өзіміз келіп, осы жерде жаңағы ыңғайлы, өзінің жаңағы қан тапсыруға ыңғайлы, соған өзіміз келдік. Қан тапсыру жауапты іс, сондықтан оған аса жауапкершілікпен, дайындықпен келген абзал. Өйткені бүгін ерікті түрде жасаған ісіңіз ертең еріксіз туындаған қажеттілікті толтырары сөзсіз. Махаббат Абдешева, Антон Семенов, Сайдасанханов, Нарньюс.